Оқушылардың 40% онлайн оқуға ауысты. Бұған елде қайта өршіген коронавирус себеп. Бір күнде қауіпті дерт 11 мыңнан аса адамнан анықталған. Науқастардың жартысынан көбі елорда тұрғындары. Сондықтан бас шаһардағы мектептер қайта жабылып, қашықтан оқуға көшкен. Мұндай шектеу Алматы мен Шымкентте де енгізілді, ал өзге өңірлерше. Ол жайында әріптесім Айзат Қайрылбекқызы айтуға дайын. Айзат, кеш жарық. Сонымен оқушылар 3-90-ды қалай оқитын болды? Айзат. Кеш шарыға сел, бір апта шегерілген 3-90 бүгін ғана басталды. Басталды деуде қиын, себебі мектепке оқушылардың тек 60% барған. Қалған 1,5 миллион бала үйде отыр. Әсіресе Нұр-Сұлтан, Алматы, Шымкент қалаларында тәртіп қатаң, десе де өзге аймақтарда бала саны 600-ден аспайтын білім ошақтарына офлайн жұмыс істеуге рұқсат. Оқушылар 600-ден астам болған жағдайда мектептер қашықтықтан оқиды, бірақ та алайда бұл жерде бірінші мен екінші сынып оқушылары үшін оқыту штаттық форматта жүргізіледі, ал үшінші мен бесінші сынып оқушылары үшін оқыту кезекші топтарда жүргізіледі. Студенттер болса, каскадтық тәсілмен оқуға кіріседі. Ол қалай десеңіз, бірінші курстар үшін сабақ 24 қаңтарда басталады, екінші курстарға 31 қаңтар деп бекітілген, ал 3-4 курс студенттері 7 ақпанға дейін демалыс. Дәрістер онлайн форматта өткізілсе, практикалық пәндер үшін оқу орнына баруға тура келеді. Студенттерден ПТР-тестілерді талап етуге жол берілмейді. Демек, 42 айынан бастап біз осы форматта жұмыс істеп жатырмыз. Ашық қосымшасында жасыл немесе көк статусы ие студенттер емін еркін әрбір жоғары оқу орнының оқу ғимараттарына, кітапханаларға кіре алады. Вакцинаның екі компонентін алған студенттерге есік ашық. Қазір олардың үлесі 81%-ға жеткен. Мектептерде бұл көрсеткіш әлдеқайда төмен. 14%-ға жетер-жетпесі ғана. Содан болар жұқпалы ауру балалар арасында өршіп тұр. Күні кеше ғана коронавирус 685 оқушыдан анықталған. Алдағы уақытта бұл статистика еселенуі мүмкін. Мамандардың айтуынша, қауіпті дерт наурыз айында шарықтау шегіне жетеді. Мендегі ақпарат осы. Әсел, сөз өзіңде. Рахмет, Айзат.